Қымбатты көрермендер, бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы шай ішсең көңілің жай дейді. Біз де бағдарлама аясында шай ішіп отырайық. Және де студиямызға келген қонақты таныстырып кетейік. Таныстырып өтейік. Ардақ елеусіз Қазақ ұлттық университетінің студенті бүгін біздің студиямызда қонақта. Қош келдіңіз. Және жалғыз өзі емес, Қазақтың қасиетті қара домбырасын екі асып келіп отырған жайлы. Иә, көңілің жайлы болсын, бізден шай алып отыр. Қайырлы таң дейміз. Қош келдің, Ардақ. Жалпы Ардақ, естуімізше, бұйырса бүгін дейді. Жаңалық бар дейсің ғой. Жаңалық бар, үлкен. Жалпы күйді ұлттық өнерді сүйетін қазақ халқының ұлдарына, жігіттеріне, ақтөбелік ағайындарға десек те болады, үлкен жаңалық. Яғни Желкеш Айпақты еске алуға тамаша бір фестиваль өтеді екен бүгін кеште. Сол кешке өзің қатысушысың, бұл қайда болады, сол жөнінде әңгімелеп берсең. Бұл кеш мына Қазанғап танушы бар Желкеш Айпақов деген 1904 жылғы Қазанғаптың күйлерін алғаш осы Қазақстанға дәріптеп жеткізген кісі. Консерваторияда бұрын, консерваторияда емес, Алматыда филармониясында істеген 35-ші жылдар. Одан Ақтөбеге шақыртылып, Ақтөбедегі филармонияда істеді 53-ші жылдан бастап па. Сол жылдар үлкен еңбек еткен Қазанғаптың күйлерін әсіресе орындады. Бірақ тағы да Динаның, Мәменнің күйлерін орындайды. Өзі орындаушы, өзінің күйлері бар тағы. Сол кісінің бүгін еске алу, 94-ші жылы, биыл 2014, 110 жылдық. Соны еске алу күй кеші болады. Ол жерде жаңағы осы Ақтөбенің Қазанғап танушысы Нұрболатжан Аманов деген ағамыз қатысады. Және де тағы Қазанғап танушы Шайлау Асылханов ағамыз қатысады. Және де осы жастар Қазанғап балалар өнер мектебінің домбырашылар ансамблі және де ойыл хабда алға сияқты басқа аудандардан келіп қатысушылар қатысады. Кешкі 6:30-да Қайзиза Жұбанова атындағы облыстық филармонияда болады. Ендеше қымбатты көрермендер, бүгін Қайзиза Жұбанова атындағы облыстық филармонияда сағат 6:30-да барлығыңызға қош келдіңіздер. Шақырып отырайық дейсің. Жалпы сол кеште, сол фестивальда өзің қандай күй тартасың? Өзім сол күй шақырғышпен тозырғаттың бөгеліп қағы орын деген күйді орындайын ба деп тұм, бірақ бүгін барып ақылдасу керек. Ойланамын десем. Былайша айтқанда репертуарында кімнің күйлері бар? Қазанғаптың қанша күйі бар деп сұрайшы? Жақсы, Қазанғаптың қанша күйі? Қазанғапта біраз күй бар, бірақ оның жарыққа шыққанынан жарыққа шықпағаны көп, нотаға түскеніне түспегені көп. Әлі зерттеліп жатыр. Сен өзің қанша күйін білесің Қазанғап атамыздың? Өзім Қазанғап атамыздың енді 30-40 шақты күйін білемін. Енді мен өзім ұстазым Астанадағы, ол тағы бір Қазанғап танушы бар. Сәдуақас Балмағанбетті, мен қатарлас замандас болған Бақыт Басығараев деген домбырашы күйші. Сол кісінің жаңағы әкеге көрген ұлжандар дейді ғой, соның 10 баласы бар, 10 баласының ішінен 2 баласы сол әкесінің ізін жалғап күйші етіп жүр. Соның біреуі менің ағайым, ұстазым, Еділ Бақытұлы Басығараев деген. Сол Астанада сол кісі сабақ береді маған. Жалпы міне көріп отырмыз, қасиетті қара домбыраның күмбірін бір естісек, бір күй тартып берсеңіз. Иә, қымбатты көрермендеріміз шайды сіміріп қойып. Әрине күй тартып берді. Қандай күй тартып берді? Қазанғаптың кәрі ақжелеңі, ақжелең деген, ақ жарқын, ақ көңіл дегенді білдіреді. Сол ақжелеңдер күй циклының арасындағы тағы күрделі ақжелеңдердің біреуі. Қайрақ жылы қарқалы.
Ардақ жалпы бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы белгілі ғой өзіңе. Шай ішсең көңілің шай дейді. Жалпы өзің шайға қаншалықты құмарсың. Тәуелдісің деген келіп тұр ғой. Тәуелдісің деген келіп тұр ғой. Шайға енді кішкентай кезімде өзім есімде әлі күнге дейін айтатындар бар. Нағашы апаларым бар, солардың қолдарында өстім. Кішкентай кезімде ауылға барған сол кезде шай деп жылайтынмын. Бұлай өзімнің де есімде, бірақ соншалықты бәрі емес. Емес есімде. Иә. Әлі күнге дейін үйге келген сайын мазақ қылады жаңағыдай. Әзілдегісі келеді. Шай қайта, шай қайта деп. Сол кішкентай кезімде мынандай банкіге шай құйып қояды. Сосын мен шай деп жылаған кезде әкеліп береді. Бірақ қазір өзім шай ішпесем басым ауырады. Тәуелділік бар. Тәуелділік бар дейсің. Күніне қанша рет шай ішесің? Күніне болса, қолым бос болса ішей беремін, қайтып. Естің шай, іштің шай деп па? Тамаша. Ардақ, жалпы өзіңнің біліміңе келсек, күйші екенсің, қазір ұлттық университетте оқып жатырсың. Екінші курстың студенті, иә? Жалпы күйді қай уақыттан бастап тартасың? Күйді бірінші сыныптан бері тартамын. Радиовый класс дейді ғой, содан бастап. Сол кезде мына Қазанғап атындағы балалар өнер мектебі, ол кезде 23 мектептің жанынан ашылды. Соның ішінде оқып жүрдім. Бірінші класс пен жетінші класс аралығында 7 жыл өзі. Сол жақтан дипломын алып, сосын өзім ұстазым Дәметкен Алданзарова деген осы жақтағы кісі. Сол ұстазым Астанаға оқуға түсіп көр деп бағыт беріп еді. Содан Астанаға бардым. Сол жақтың емтихандарын тапсырып түстім. Сол жылы 2007 жылы. Сол жаққа оқуға түстім. Содан әлі сол жерде. Астанада жүрмін. Астанада жүрмін. Содан бастап. Ал мен сұрағым тұр, осы мектепке сені апарған кім? Мектепке демеушің болған кім? Арқа сүйері болған кім? Мектеп енді қазірге дейін арқа сүйерім демеушім өзімнің ата-анам ба? Ата-анама алғысым шексіз. Бірақ мына кішкентай кезімде ағам тартатын туған ағам бар. Сол домбыраға қатысты ма білмеймін. Сол домбыра тартып жүрдім, мен соған қарап, бұл бүйтіп домбыра тартып отқан кезде мен соған қарап, солға қай тартатын, айна сияқты көрінем, қарама қарсы. Солға қай тартып жүрдім, сосын кішкентай кезімде есімде жоқ, пакетшем айтады, біреу домбыра тартып отырса, соң құлағыңды тістеп отырасың. Содан көрді ау деймін, сол аталарым барлығы домбыра тартқан, үйде барлығы домбыра шертеді, бұлай күй тартпаса да шертіп өлең айтып отырады. Солардан бар. Ардақ, жалпы біз мамандық таңдаудан бірінші, ең бірінші армандаймыз сол мамандықты. Содан соң сол мамандыққа түскеннен соң, бітірген соң жоспар құрамыз. Жалпы алдағы болған жоспарың қандай? Қазір сол мамандық иесі атанып жатырсың, оқып жатырсың. Иә, жоспар енді мына университет бакалавр дейді ғой, бакалаврды бітіріп болғасын, тағы магистрға түскім келеді 2 жыл. Оны бітіріп шыққасын енді өзімді шәкірт тәрбиелегім келеді. Алдында бір бағдарламада айтып кеткен сол. Мақсатымды сол шәкірт тәрбиелеп, өзімнің ұстазымның маған үйреткен, болашаққа үйретіп. Бізде көбінесе, мысалы Астанада Алматымен салыстырғанда дәстүрге көбірек жақында болады да, дәстүрлі. Алматыдан гөрі, иә? Иә. Алматыда. Оның себебі неде? Оның себебі білмеймін, мүмкін мұғалімдер де шығар, ұстаздар да шығар мүмкін. Бізде мысалы менің ағайым мысалы Қазанғапқа тереңірек бағдар береді. Әкесі Қазанғаптанушы, өзі де Қазанғаптанушы. Сол сияқты басқа мұғалімдер тағы да біреу Динаның күйлеріне, Жанғали Жүзбаев деген шертпе ағай бар. Сол шертпе күйлерге деген сияқты көбірек терең бөледі. Ал Алматыда көбінесе пьесаға жақын, жаңағы техникаға жақын деген сияқты. Бұл да жаман емес. Ал өзің кімнің өнеріне тереңірек үңілгің келеді болашақта? Әлде үңіліп жүрсің бе? Жоқ, үңіліп жүрмін қазірден бастап, сол Қазанғаптың күйлері ғой көбінесе. Қазанғап эпикалық күйші, оның күйлері деген қазақтың бұрынғысына да, бүгінгісіне де, ертеңгісіне де барлығына қатысты күйлер. Сол себепті Қазанғаптың күйлері, философиялық күйлер дейміз ол, ойлы терең, сол себепті Қазанғаптың күйлері. Құрманғазы Динаның күйлерін білесің бе? Білем, Құрманғазы Динаның күйлерін. Сол ата-бабаларымыздың бір күйін шертіп берсең бізге, бағдарлама көрермендеріне арнап. Шертіп берейін. Бір бағдарламамызды жандырып, қазақтың домбырасы мен. Екеуін бір ұқпен атайын. Құрманғазының күйі бар, қайран шешем деген. Бірақ оны орындаушысы, нұсқасы Дина Нұрпейісованың варианты.
тамаша. Байбесің ба, асу бір күйді тыңдасақ, бір тарихтан бір сыр шертіп жатырған сияқты. Келісемін сенімен. Ардақ, енді жалпы мынандай сауалым келіп тұр. Қазір бұл қазақтың қара домбырасын жалпы күйді әлемдік аренаға насихаттап жүрген күйшілер жеткілікті. Соның арасында өзіңде бір сатылып шығып, сенде бір қазақтың күйімен әлемге танылу деген жоспарда бар ма? Алдыға қойған арман бар ма сондай? Әрине ол. Мен жоспарым негізі көп әлемдік деңгей. Өзім кейде ойлаймын. Жақсы оқып бітіп шығып, Америкаға бар, шетелге бар. Сол жақтың негірлеріне домбыра, қобызды үйретіп, қазақша аспаптарды үйретіп, оркестр ашып, 10 жылда үйретіп, Қазақстанға келіп концерт қоямын деп. Сондай арманым бар, бірақ оны бұлай да негізі қазір Астанада гастрольдер көп, шығып жүрген балдар бар, жеке орындар да бар. Әлемдік деңгейге жеткізіп жүр. Тамаша. Жалпы айтады ғой, армансыз адам қанатсыз құспен тең деп. Өзің айтып жатырсың, арманым көп деп. Сол арманға деген алғашқы қадамдар сәтті басталып жатырған сияқты бізге. Әрі қарай сәтті болсын дейміз, армандарын жүзеге аса берсін. Келесіде өзіңді әлемдік деңгейде танитын, танылған Ардақ бауырымыз деп таныстырып өтейік деген ой. Ендеше атыңа затымса еліміздің ардақты азаматы ба. Студиямызға келіп, тамаша осылай күй тартып бергеніңізге мыңда бір алғыс білдіреміз. Өнер жолын өрлей берсін дейміз. Қымбатты көрермендер, біз студия қонағымызбен қоштасқанмен сізбен қоштаспаймыз, бағдарлама жалғасын табады.